Бүгін біз бір-біріне қарама-қарсы бағыттағы қозғалысқа берілген есептерді шығаруды үйренеміз. Екі елді мекеннен бір мезгілде бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі велосипедші шықты. Бірінші велосипедші 10 км/сағат жылдамдықпен жүрді, ал екіншісінің жылдамдығы 13 км/сағат. Егер олардың арақашықтығы 92 км болса, олар неше сағаттан кейін кездеседі? Велосипедшілер бір-біріне қарама-қарсы жүріп келеді. Олар бір-біріне жақындай түседі және міндетті түрде кездеседі. Енді жақындау жылдамдығын табу керек. Бір-біріне қарама-қарсы бағытта жүріп келе жатқан екі нысанның жақындау жылдамдығын анықтау үшін жылдамдықтарын бір-біріне қосу керек. 10 қосу 13 тең 23 км/сағат болады. Велосипедшілер бір-біріне әр сағат сайын 23 км жақындайды. Жылдамдық, уақыт және қашықтық S тең V көбейтілген T формуласы арқылы өзара байланысты. Велосипедшілердің неше сағаттан кейін кездесетінін білу үшін арақашықтықты жылдамдыққа бөлу керек. 92 бөлу 23 тең болады 4 сағат. Жауабы: велосипедшілер 4 сағаттан кейін кездеседі.